Министерлігін эфирде есіл ақпарат жаңалықтар қызметі студияда Аяулым Жолмұқанова. Областта өткен тәулікте 64 адамнан коронавирус анықталды, 2 науқас қайтыс болды. Областық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше емдеу мекемелері 21%-ға жүктелген. 346 адам ем алып жатыр, 12 адам карантин, 34 адам жансақтау бөлімшелеріне орналастырылған. Жалпы індет басталғалы өңірде 34281 адам КВИ жұқтырса, 30541 адам тәуір болып қатарға қосылды. 415 адам қауіпті инфекциядан қайтыс болды. Өңірде облыс әкімінің кубогына шайбалы хоккейден турнир басталды. Биылғы жарыс ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған. Жарысқа облыс аудандарының 8 командасы қатысады. Алғашқылардың бірі болып алаңға Қызылжар мен Аққайың аудандарының спортшылары шықты. Рухы мықты ұлтатты шайбалы хоккейден кубок ойындары өңірде жыл сайын өткізіледі. Биыл алғашқы болып алаңда Аққайың мен Қызылжар аудандарының спортшылары бақ сынады. Бір айта кететіні, өткен жылы қызылжарлықтар кубокіне жеңімпаз атанған еді. Алайда аққайындықтар осы жолы жақсы дайындықпен келді. Алғашқы минуттардан ақ қарсыластарына голды бірінен соң бірін жаудырды. Осылайша Аққайын командасы қарсыластарына 3-1 гол соқты, алайда қызылжарлықтар бірнеше сәтсіздіктен кейін жиналып Власовка командасының қақпасына өзінің алғашқы шайбасын салды. Облыс әкімінің кубогына арналған ойындар айналма жүйе бойынша өткізіледі. Бірінші күні жанкерлер 2 ойынды тамашалай алды. Бүгін Аққайын мен Қызылжар және Мағжан Жұмабаев ауданы мен облыстық полиция департаментінің спортшылары ойнайды. Спортшылардың жаттығуына жағдай жасалып келеді. Осының арқасында өңірде мықты спортшылардың санын дарытқан. Бұны ойынның алғашқы минуттарынан ақ көріп отырмыз. Алғашқы кездесу Аққайын ауданының пайдасына 3-2 есебімен аяқталды. Кубок жеңімпаздары ақпанның соңында белгілі болады. Жанбұтай Сайғызасел Оразбаева, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Петропавлда әлем кубогының жеңімпазы Азамат Нұрпейісовті еске алуға арналған кикбокстен республикалық турнир өтіп жатыр. Дүбірлі дода сондай-ақ ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылды. Жалпы алғанда кикбокстан республикалық жарыс өңірде 21-ші рет ұйымдастырылып отыр. Спорттық жарысқа біздің түсірілім тобы да барып қайтты. Кикбоксингтен Азамат Нұрпейісовті еске алуға арналған республикалық турнирге 13 облыстан 168 спортшы қатысты. Олар 50 және 91 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетеді. Қазақстан Республикасы кубогы ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Спорт елдің мерейін асырып, абыройын арттыратын сала. Тәуелсіздік жылдары ел спортшылары халықаралық ірі жарыстарда топ жарып, көк байрағымыз асқақтай түсуде. Халықаралық біріншіліктің бірнеше дүркін жеңімпазы және жүлдегері, бокстан Қазақстан чемпионы, бокс және кикбоксингтен спорт шебері Азамат Нұрпейісов аз ғана ғұмырында спорттық мансаптың биік шыңынан көріне білді. Өкінішке орай 2016 жылы Азаматта қатерлі ісік табылып, спорт жұлдызы айықпас дерттен көз жұмды. Баламның жылма-жылы өтіп жататын жарысына ел-елден келіп жатқан спортсмендер, мінекей жасөспірім балалар келіп жатыр. Менің баламның осында қысқаша ғана мінекей қазақ айтқандай қамшының сабындай ғана өмір болды. Сол қысқа өмірінде біраз үлкен дәрежеге, белестерге жетті. Соның мінекей өзінің аз ғана ісі мынау жастарға сондай тәлім тәрбие беріп отырса, құба-құп әрине менің көңілім әкеретінде көңілім толық. Кикбоксинг жасар арасында танымал спорт түрі. Биыл солтүстік қазақстандық былғары қолғап шеберлері әлем чемпионатында алтын медаль жеңіп алды. Ел тарихында мұндай нәтиже бұрын болған емес. Кикбоксингтан Азамат Нұрпейісовті еске алу республикалық турнирі 4 күнге шақталған. Алдияр Жылқайдаров, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Осы уақытқа келіп түскен жаңалықтар еті осындай. Мен өздеріңізбен кешкі жаңалықтарда қайта жүздесетін боламын.